Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы, сурда дормашы Тамара Шевченко. Әуел аңдатпа. Ақмола облысының өрт қауіпсіздік органдары әр үйдің қауіпсіздігі атты акция бастады. Сәлден соң бұл жайында мен Абзал Жұмабек баяндаймын. Ақмола облысында алдағы айда ауа райы құбылмалы болады. Қазгидромет тағы болжамдар жасады. Бұл туралы сәлден соң мен Жансұлу Жиенқұл тарқатып айтамын. Мемлекет басшысы жоғарғы сот кеңесінің төрағасы Талғат Донақовты қабылдады. Кездесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев елдегі сот корпусының жалпы ахуалы, жоғары сот кеңесінің былтырғы жұмыс қорытындысы мен биылғы жоспарына қанықты. Сонымен қатар судьяларды іріктеу сапасын арттыру үшін қолданылатын заманауи HR және цифрлық технологияны енгізу жайы сөз болды. Президент кеңес төрағасына жаңа технологияларды енгізу, елдегі жаңа құрылған әкімшілік соттарға сапалы мамандар іріктеу бойынша бір қатар тапсырма берді. Президент қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымовнан қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа өткен жылдың қорытындысы бойынша экономиканы кредиттеудің 5,5%-ға ұлғайғаны айтылды. Дағдарысқа қарамастан шағын және орта бизнеске берілетін кредиттер бизнесті қолдау көлемі 4,2 триллион теңгеге дейін өскен. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша халықтың борыштық жүктемесін азайту жөніндегі реттеу шаралары қабылданды. 2021 жылдан бастап азаматтарға зейнетақы активтерінің бір бөлігін жеке басқарушы компаниялардың басқаруына беру, ал банктерге брокерлік қызметтердің толық спектрі бойынша қызмет көрсету мүмкіндігі берілді. Бұл өз кезегінде халықтың инвестициялық мүмкіндігін арттырады. Жаһанды жайлаған коронавирустың Қазақстанға келгеніне де жылға жақындап қалды. Құбылмалы эпид жағдай түрлі сала қызметкерлерін тығырыққа тіреді. Еңбек нарығындағы бұрын соңды болмаған өзгерістер кейбір сала мамандарының бағасын арттырса, енді бірінің қиындықтан мүмкіндік көре білуіне жол ашқан. Балабақшадан бастап үкіметке дейін жұмысын онлайнға оңтайлағанда IT-сауаттылық сұранысқа ие қабілеттің бір екеніне көз жетті. 42500 теңгені рәсімдеуден бастап қоғамның кибер құзыреттілік деңгейі айқын көрінді. Осы сәтте ұйымдар мен компаниялар қоғаммен тікелей байланысқа шығудың мән маңызына шындап көңіл бөлді. Бұл ретте SMM менеджерлердің әлеуеті артып, жұмысы көбейген. SMM менеджерлерге осы жаһандық індет ерекше әсер етті. Оған себеп интернеттегі трафиктің артуы, адамдардың әлеуметтік желілерде уақыт өткізуінің күрт өсуі, адамдардың әлеуметтік желідегі тәртіптерінің өзгеруіне әсер етті. Дәл осындай жағдай кезінде әрекет ету алгоритмдері дайын болмағаннан кейін барлығына сол сәтте бейімделу, фолловерлерге уақытында жеткізу өте маңызды болды. Және фейк-ньюстың тарауына әсер етпеу, ресми компанияның атынан дұрыс ақпаратты уақытылы беріп отыру. Мысалы, кейс ретінде айтатын болсақ, сауда ойын сауық орталықтары жұмыс істейді, жұмыс істемейді. Ол фейк ньюс болып, мессенджерлерде әртүрлі ақпарат болып тарауы мүмкін. Сондай сәттерде ойын сауық орталықтарының SMM менеджерлері уақытында өздерінің әлеуметтік желілерінде ақпарат беріп отыруы маңызды болды. Бас санитар дәрігердің қаулысы жаңарған сайын қызмет көрсету орталықтарының жұмыс режимі қобыла берді. Мәселен, локдаун кезінде студиялары жабылып, тойдағы табысынан қағылғандардың бірі фотограф Айбарыс Шаймұрат еді. Айтуынша, шығармашыл сала мамандары 2-3 ай үйде отырып, кейін дағдарыстан шығудың жаңа айла тәсілін тапқан. Тірі адам болғандықтан біз тіршілігімізді жасаймыз, ары қарай қозғаламыз, бір орында тұрмаймыз. Пандемияға байланысты жаңа да тәсіл шықты, ол онлайн съемкалар, яғни онлайн фотосессиялар. Ол қалай болады? Ол дегеніміз, яғни Zoom немесе FaceTime деген сияқты программалар арқылы біз модельдермен келісіп фотосессия жүргізген болатынбыз. Олар модельдер өз жағынан камерасы арқылы, яғни телефон болсын, ноутбук болсын, немесе веб-камералар болсын, өз жағынан камераларын қосып, бір ракурсты біз таңдаймыз, оларға айтамыз, көрсетеміз, қоямыз, дайындаймыз, және сол модельдер өздері базировать етеді, сосын сол приложениялар арқылы біз скриншот жасап, экранның скриншотын жасап, сол
өзіміздің фотосессияларды жасаған болатынбыз. Жаңа тәсіл болып табылады, өйткені пандемияға дейін бұндай фотосессияларды жасау ол мүлдем керексіз болды деп айтсақ та болады. Бүгінде онлайн фотосессия жасау арқылы әлемнің кез келген нүктесіндегі модельдермен жұмыс істеу мүмкіндігі туды. Бұл бұрын миға кіріп шықпаған жаңалық, дейді фотограф. Пандемияның шектеуі уақыт пен кеңістікке, арақашықтыққа байланып отырмай-ақ, шексіз мүмкіндіктерге жол ашуға түрткі болғаны осыдан көрінеді. Айсәуле Сезбек, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Өткен демалыс күндері мониторинг тобы рейд жүргізіп, облыс орталығындағы Хан сарайы мейрамханасында Тиолайн компаниясының 200 адамының қатысуымен ұжымдық іс-шараны жасырын өткізгендігі анықталды. Көкшетау қалалық санитарлық эпидбақылау басқармасы іс-шараны ұйымдастырушылары мен мекемеге қатысты 425-ші баптың 1-ші бөліміне сәйкес шара қолданып айыппұл салды. Демалыс күндері мониторингтік мобильдік топтар 497 нысанды қамтыған 85 рейдтік тексеріс жүргізді. Оның 20-сында бұзушылықтар анықталды. Өңірде карантиндік шараларды бұзу фактілері Бурабай, Ерементау, Есіл, Жақсы, Сандықтау және Целиноград аудандарында анықталды. Негізінен жұмыс режимін бұзуға қатысты 9 жағдай, маска режимін сақтамаған 2, әлеуметтік арақашықтық 4 және бұқаралық іс-шараларды өткізудің 5 фактісі тіркелген. На сегодня по области работают 192 мониторинговые группы. Бүгінде облыста қалалар мен аудандар әкімдіктері жанынан 192 бақылау тобы жұмыс істейді. Рейдтер күн сайын өткізіліп тұрады. Жаппай іс-шараға тыйым салынған. Қоғамдық тамақтандыру мекемелеріне де шектеу қойылды. Сағат 8-ден кейін олар жұмыс істемеуі керек. Бірақ кәсіпкерлер қойылған талаптарды бұзуда. Ақмола облысы бүгінде қызыл аймақта. Ауру деңгейі шектеулерді жоюға мүмкіндік бермейді. Өз пәтерлеріндегі мерекелерді өткізуде жаппай отырыстарға қатысты 5 жағдай анықталды. Оның 2-і Целиноград ауданында және 3-і Көкшетау қаласында тіркелді. Барлық тәртіп бұзушылар әкімшілік кодекстің 425-ші бабы бойынша жауапқа тартылады. Жеке кәсіпкерлер үшін айыппұл 230 айлық есеп көрсеткіште, жеке тұлғалар үшін 30, ірі бизнес өкілдері 1600 айлық есеп көрсеткішке дейін төлеуі керек. Қайталамадан бұзушылықтар болған жағдайда 462-ші бап қолданылады. Бұл жағдайда 100 айлық есеп көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады және нысан жабылады. Ақбота Сезғызы, Мүслим Асхатова, Азамат Бекмағамбетов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Өткен аптада Ақмола облысына 27 төтенше жағдай тіркелген. Өңірде күн райының күрт құбылуына байланысты бір қатар тас жолдар жабылып, төтенше жағдай және полиция қызметкерлері 1600-ден астам автокөлікті діттеген жеріне жеткізіп салған. Арнайы брифингте төтенше жағдай мамандары ауа райы болжамын жеті қадағалап, жолда абай болуға шақырады. С 1 по 7 февраля текущего года на территории Акмолинской области было. Ақпанның 1 мен 7-сі аралығында Ақмола облысы аумағында 27 төтенше жағдай тіркелді. Оның 2-і табиғи, 25-і техногенді сипатты. Төтенше жағдай департаментінің бөлімшелері 50 шұғыл құтқаруға шықты. Қазгидрометтің облыстық филиалы ұсынған мәлімет негізінде 5 ескерту жарияланып, төтенше жағдайлар департамент SMS хабарлама арқылы 5 миллион абонентке ескерту жолдады. 112 қауырт желісіне 7000-нан астам қоңырау шалынды. Бұл оның алдындағы аптамен салыстырғанда 2 есе көп. Жүргізушілердің жолда қалуын болдырмау үшін республикалық маңызы бар 12 облыстық маңыздағы 24 бағытта жол жабылды. 1600-ден астам көлік ұйымдастырылған автотізбекпен жеткізіліп салынды. Атбасар ауданында бір жүргізуші жедел іздестірілді. Бурабай ауданында жол апаты тіркеліп, көлік отқа оранған. 7 ақпан күні Макинск қаласындағы Қазақстан темір жолына қарасты ғимараттың шатырын жел аударған. Сонымен қатар облыс аумағында көктемгі су тасқынының қаупі артып отыр. На территории области у нас зона возможна. Ақмола облысында көктемгі су тасқыны қауіп аумағында 125 елді мекен орналасқан. Оларда 17 мың тұрғын бар. 71 автокөлік жолы мен 4 темір жол торабын су басу қаупі бар. Синоптиктер ұсынған мәлімет бойынша облыс аумағында ақпан айы көп жылдық орта деңгейден 1 градусқа жылы болады. Ақпан, наурыз, сәуір айларында жауын-шашынның күрт арту қаупі де жоғары.
Есіл, Жабай және Қалқұтан өзендерінде су деңгейі қалыпты мөлшерден 19-46% дейін төмен. Шағалалы мен Сілет өзендерінде су көлемі 6,8% жоғары. Биыл жер тоңының қатуы 120 сантиметрге жеткен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есе көп. Өңірде 24 шақырым өзен арнасы тазартылып, 47 шақырым су жолы тереңдетілген. Төтенше жағдаймен күреске аудандық бюджеттерден жалпы сомасы 205 миллион теңге бөлінсе, облыстық бюджетте 643 миллион теңге қарастырылған. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Ақмола облысының өрт қауіпсіздігі органдары әр үйдің қауіпсіздігі акциясын бастады. Құтқарушылар, полицейлер мен еріктілер үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп, қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Әлеуметтік аз қамтылған отбасылар тұратын үйлерге арнайы газ датчиктер орнатылып, түтін мұржалары тазартылды. Ағымдағы жылдың қаңтар айында өңір бойынша 106 өрт оқиғасы орын алып, 3 адам көз жұмды. Өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 35%-ға өскен. Негізгі себеп жылыту пештері мен электр жабдықтарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігінің талаптарын сақтамау. Когда у нас проходили пожарные части. Мен бұл датчиктер туралы естідім. Олар жеке үйлерде қажет. Әсіресе тұрғын үй секторында өрттен орын алған жазатайым оқиғаларда қажет. Үлкен рахмет. Облыс аумағында 10 мыңнан астам ауланың жағдайы байқалып, 20 мыңнан астам азамат қамтылды. Акция барысында өрт қауіпсіздік ережелерін бұзудың 2254 дерегі анықталды. Оның ішінде 191-і халықтың әлеуметтік осал топтарына тиесілі. Барлық іс-шаралар санитарлық нормаларды сақтай отырып жүргізіледі. Санитарлық талаптар нормаларының сақталуына ерекше назар аударамыз. Әрбір қызметкердің өзімен бірге үгіт материалдары болады. Олар әрбір тұрғынға таратылады. Бұл акция бойынша әлеуметтік жағдайы осал отбасылар, көп балалы отбасылар және зейнеткерлер қамтылатын болады. Акция басталған күні халықтың әлеуметтік осал топтарының үйлерінде 305 улы газ датчик орнатылып, 222 түтін мұржасы тазартылды. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасады. Құтқарушылар тұрғындарды сақ болуға және қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Абзал Жұмабек, Зарина Дүзекеева, Павел Салабиев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Қазгидромет 8 ақпанда ауа райының өзгеруіне байланысты бірнеше өңірде ескерту жариялады. Ақмола облысында алдағы аптада қар жауып, боран соғады деп күтті. Ақмола облысында алдағы ауа райы құбылмалы болады. Ауа температурасы -25-30 градусқа дейін төмендейді. Оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы 23-28 метр секундқа дейін жету ықтимал. Сегодня под влиянием ложбинных циклонов. Бүгін ауа райының құбылмалы сипаты сақталады. Қар жауып, тұман түседі. Ауа температурасы түнде 10-15, кей жерлерде 18, күндіз 3-8 аралығында, кей жерлерде 11 градус аяз болады. 9 ақпаннан бастап Ақмола облысынан өтетін циклоннан соң кей жерлерде тұман, бұрқасын, екпінді жел және түнде ауа температурасы 25-30 градусқа дейін, күндіз 18-23-ке дейін төмендейді. Аптаның соңына қарай ауа температурасы 35 градусқа дейін төмендейді деп күтілуде. Соңғы аптада көктайғақ салдарынан жарақаттанған 230 адам травматологиялық пункттің көмегіне жүгінген. Қазіргі уақытта жол қызметтері асфальт пен тротуарларға инертті материал себуде қарқынды жұмыс жүргізіп жатыр. Дегенмен жаяу жүргіншілерге де, автокөлік жүргізушілеріне де абай болу керек. На автодорогах у нас 7 ақпанда Целиноград ауданында қар құрсауында қалған 2 автомобиль құтқарылды. Щучинск қаласында 1 жол апаты тіркелді. Қайтыс болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Қазгидрометтің болжамынша бір ай ішінде облыстың басым бөлігінде жауын-шашын мөлшері нормадан жоғары болады. Айдың 2-ші және 3-ші 10 күндігінде көктайғақ пен тұманда ауа райы ықтималдылығы жоғары. Жансұлу Жиенқол, Медет Қайыркен, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Қазақстандық шенеуніктер мемлекет пайдасына 245 сыйлық табыстады. Өткен жылы өңірде мемлекеттік қызметшілердің түрлі сыйлықтар алу деректері тіркелмеді. Мұндай заңсыздыққа жол бермеу мақсатында алдын алу шаралары тұрақты жүргізіледі. Өткен жылы мемлекеттік қызметшілерге сыйлық және материалдық сыйақы алуға, сондай ақ қызмет көрсетуге тыйым салынғаны туралы заң қабылданды. Оны бұзған жағдайда мемлекеттік қызметкерге 600, ал сыйға тартушыға 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады.
государственным служащим. Мемлекеттік қызметшілерге өздерінің лауазымдық міндеттерін орындаған үшін сыйлықтар мен өзге де сыйақыларды қабылдауға қатаң тыйым салынады. Бұл әрекеттер үшін заң аясында тәртіптік, әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тарту қарастырылған. Егер де сыйлық мемлекеттік қызметшінің келісуінсіз ұсынылса, ондай бұл тарту 7 күн ішінде арнайы қорға тапсырылуға тиіс. Департаменттің тәжірибесінде жеке тұлғалар тарапынан сыйлықтар беру бойынша шаралар қабылданған жағдайлар да болған. Аталған деректерді департамент тіркеп, кінәлі адамдар жауапқа тартылады. Заңға сәйкес келіп түскен сыйлықтар аумақтық мемлекеттік мүлік органдарына тапсырылуы тиіс. Облыстық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментінде түсіндірілгендей, сыйлықтарды мемлекет пайдасына беру тәртібі қарастырылған. Сыйлықтарды табыстаған күннен бастап мемлекеттік қызметші Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет туралы заңына сәйкес күнтізбелік 7 күн ішінде оны жергілікті орында органдарға немесе уәкілетті органдарға жазбаша түрде хабарламамен тапсыру тиіс. Хабарлама келесі мәліметтерді қамтиды. Бірінші, жергілікті органды орындау және немесе уәкілетті органның атауы, қызметшінің аты жөні, тегі, лауазымы, жұмыс орны және байланыс мәліметтері. Үшінші, сыйлықтың атауы, оның саны және қысқаша сипаттамасы. Сыйлықтан бас тартқан кезде қызметші оны бағаланып, ол сыйлық аукционға қойылатын болады. Мемлекеттік қызметші сыйлықты аукцион арқылы сатып алып, республикалық бюджетке ақша аударалады. Айта кетейік, былтыр қазақстандық мемлекеттік қызметшілерге сыйға тартылған ең қымбат сыйлық құны 600 мың теңгеден асатын iPhone 12 Pro ұялы телефоны болды. Тілек Қайыржан, Аслан Абуталипов, Азамат Бекмағамбетов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ақмола облысының тарихи жәдігерлерін түгендеген алғашқы ірі топтама 2016 жылы жарық көрген. Рухани жаңғыру аясында облыс аумағында 45 тарихи нысан киелі жерлер картасына енді. Облыс аумағындағы тарихи жәдігерлер мұнымен түгесілмейді. Тарихи мәдени мұраны қорғау орталығының мамандары ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай әр ауданды жеке зерделеу жұмысын қолға алды. Зерттеу жүргізілген әкімшілік аумақтық бірліктердің әрқайсысында 300-ге тарта тарихи нысан анықталған. Оларға арнайы топтамаға енгізілді. Осындай кітаптар жиынтығы не үшін шығарды? Жер қатынастар басқармасымен бірлесе отырып, бұл ескерткіштер бар координаттар, географический координаттар арқылы белгілеп мемлекет тізімге енгізу. Өзіңіз білесіз ғой, 1954 жылы Целина кезінде, тың игеру кезінде көптеген ескерткіштеріміз бәрі жойылып кеткен болатын. Осыны алдын ала мақсатында қазіргі таңда әр адам мысалы жер телімін алатын кезде бізге хабарласады. Орталықтың мамандары барып, бұл жерді зерттейді. Яғни археологиялық ескерткіштердің бар жоқтығын анықтау мақсатында. Табылған жағдайда болса, бұл жерді біз мемлекеттік қорғауға алып қаламыз. 2003 жылдан бері тарихи мәдени мұраны қорғау орталығы жанынан құрылған экспедиция 2000-ға жуық жәдігерді облыстық тарихи өлкетану музейіне тапсырған. Тарихшылар Ерейментау, Бурабай, Целиноград аудандарын зерттеп, әр өңір бойынша жеке антология әзірлеген. Келесі кезекте Жарқайың ауданы. Қуанышты хабар. Үш ауданның міне қайтадан осындай кітаптарымыз жарық көріп отыр. Оның ішінде аудан бойынша жаңадан ашылған ескерткіштер тізімі кірілді, оның мәліметтері бар. Ол енді қазіргі міне біздің кітапхананың қорына алдыңғы 2-3 күн бұрын тапсырылған. Енді біздің ғалымдар, тарихшылар, зерттеушілер сонымен пайдалануға болады. Ақмола облысының тарихы мұқабасы ғана оқылған кітап. Тарихшы Ғалымтай Төлепбергенов осылай дейді. Облыс аумағындағы ескерткіштердің 4000 жылдық тарихы бар. Яғни арғы бабаларымыз бұл өлкеде тас, қола, темір дәуірлерінде мекендеген дейді ғалым. Мұның айғағы соңғы зерттеулер нәтижесі. Осындай мұралардың үлкен тарихи негіздері бар, бастаулары бар. Ол бірден бір аспаннан түсіп, аяғы салбырап келген дүние емес. Сондықтан осыны біз жадымызға түйуіміз керек, ал осы жадымызға түйу үшін әрине ол ескерткіштер көн көлемінде ашылып, осылай жаңағы көркем түрде көрсетіліп, ақпарат құралдары, әлеуметтік желілер арқылы, иә, олардың бәрі кеңінен насихатталу керек. Мал жайылымы, жол бойы, жел мен жаңбыр, өзен аңғары тәрізді табиғи және техногендік фактор ықпалынан жойылу қаупі төніп тұрған ескерткіштер де бар. Сол себепті тарихи мұраны түгендеуді жылдамдату қажет дейді мамандар. Қазіргі таңда облыс аумағында 1793 тарихи мәдени ескерткіш анықталған. Ауғанбек Манарбекұлы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Зеренді ауданындағы Симферополь орта мектебінде жақсылық жаса қайырымдылық 10 күндік өтті. Шараны ұйымдастыруға меценант Айсұлу Сәбетова мұрындық болған. Ол 4 жылдан бері ауыл тұрғындарына қолдау көрсетіп келеді.
Жақсылық жаса декадасын ұйымдастырушы іскер әйелдер ассоциациясының мүшесі Күлбаршын Сипінова. Қайырымдылық аясында аз қамтылған және көп балалы 10 отбасыға көмек ретінде азық-түлік жиынтығы берілді. Әрбірінің бағасы 30-35 мың теңге көлемінде. Проработала здесь 4 года заместителем. Неге дәл осы мектепте ұйымдастырасыздар деп жиі сұрайды. Осы мектепте 4 жыл директордың тәрбие жөніндегі орынбасары болып жұмыс істедім. Зейнетке шықтым. Декада аясында осындай акция ұйымдастырудамыз. Меценат Айсұлу Сәбитова. Оның жобалары іске асыру және қайта жандандыру үшін заңдастырылып жатыр. Бұл жобада бірқатар агроөнеркәсіптік кешен ұйымдастырылатын болады. Ол өзін көрсеткісі келмейді. Кең жүректі адам. Орта мектепте 137 оқушы білім алады. Декада аясында оқушылар мен ұстаздарға тәтті сыйлықтар үлестірілді. Тұрғындар ұйымдастырушылар мен демеушіге өз ризашылықтары мен тілектерін білдірді. Синхрон клубының атынан, көп балалы аналардың атынан үлкен алғысымызды айтамыз. Я от лица всех родителей. Ата-аналардың атынан демеушілерге алғысымды айтқым келеді. Біздің балаларымызға мереке ұйымдастырып берген үшін. Зор денсаулық тілеймін. Гүлдене беріңіздер. Бізді ұмытпай жиі қуантатындар үшін ризамын. Біз жақында ауылдан көшіп кеттік. Ауылдан көшіп кетсек те ұмытпай демеушілік көмек бергеніне ризашылығымды білдіргім келеді. Декаданы ұйымдастырушылар азаматтарды шетте қалмай қолдан келгенше қолдау білдіруге шақырды. Бақытжан Отарбаева, Кәмшат Такишева, Медет Қайыркен, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Көкшетау қаласындағы номер 2-ші лицей мектебінің 3-ші сынып оқушысы Қазақстан таланттары халықаралық фестивалінде және Dream Fest байқауында жаңа формат жүлдесі бойынша бірінші орынды алды. Байқау шығармашылық қарым-қатынасты дамыту, оның жас ұрпаққа эстетикалық тәрбие берудегі рөлін күшейту мақсатында жыл сайын өткізіледі. Конкурсқа қатысушыларды Қазақстанның мәдениет және білім беру саласындағы жетекші мамандары мен сарапшылар бағалады. Бірінші байқау 2021 жылы 27 қаңтарда Нұр-Сұлтан қаласында өткен халықаралық фестиваль. Бұл сайыста жүлделі бірінші орын дипломмен, кубокпен және актерлік шеберлік номинациясы бойынша медальмен марапатталды. Екінші 2021 жылы 28 қаңтар күні Павлодарда өткен Dream Fest халықаралық көркем сөз байқауы. Бұл сайыста да ізденімпаз қыз бірінші дәрежелі лауреат дипломмен, кубокпен және медальмен марапатталды. Учу Милана с первого класса. Мен Миланаға бірінші сыныптан бастап сабақ беремін. Ол өте еңбекқор, сабаққа жауапкершілікпен қарайды. Милана оқу үздігі. Көптеген байқаулар мен олимпиадаларға қатысады. Әрдайым белсенді. Жарыстарда ол жиі жүлде алады. Көптеген марапаттарға ие. Қыз шығармашылық отбасында тәрбиеленеді. Милананың анасы музыка мұғалімі. Ол шығармашылыққа деген сүйіспеншілігін балаларға жеткізді. Отбасының барлық мүшелері домбыра мен портафианада ойнайды. Милана сонымен қатар үстел ойындарымен айналысады. Тоғызқұмалақ, дойбы және шахмат. Мы участвовали в данный момент. Біз екі халықаралық сайысқа қатысып, марапаттарға ие болдық. Бұл Dream Fest және Қазақстан таланттары. Біз үмітімізді үзбей Қазақстанда сайысты таптық. Өтініш пен видео жібердік. Қазір карантиндік режим болғандықтан конкурс онлайн форматта өтті. Милана бір ай бойы дайындалып, әр жолымен жаттықты. Осылайша ол осындай нәтижелерге қол жеткізді. Милана оқу үздігі. Мәнерлеп оқумен қатар өзіне шахматты да серік еткен өнерлі қыз. Бос уақытында ермексаздан түрлі бейнелер жасап, сурет салғанды ұнатады. Жас өреннің болашағына артар үміт көп. Милананың анасы қыздың болашақта актриса немесе мұғалім болуды армандайтын атап өтті. Көгінде күн нөрін төккен, жерінде гу жұпар сепкен. Неткен су, неткен көркем, өсімінің туған ойкем. Ақбота Сезғызы, Муслим Асхатова, Азамат Бекмағамбетов, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі әзірге осында. Эфирде жақсы жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.